облыста сәуір айынан бастап 109 баланы кене шаққан эпидемиолог мамандардың мәліметінше бұйыл өңірде кенеден зардап шеккен тұрғындардың саны азайған сәуір айынан бастап 405 адам кене шақты деп шағымданған олардың 109-ы 14 жасқа дейінгі бала бұл бұлтырға көрсеткішпен салыстырғанда 16 пайызға аз Бұлтыр осы уақытта кене шағудың 470 жүз тіркелген еді облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше 24 жылдың алты айында бір кене энцефалиті тіркелді кене энцефалитіне қарсы вакцинация қызметіне байланысты кене энцефалиті болуы ықтимал табиғи ошақтарда жұмыс істейтін адамдарға салынады солтүстік қазақстанда 5 айдың ішінде 127 адам аталмыш екпен алды бұл тиісті контингенттің 85 вакцинацияланды дегенді білдіреді